Ассалаумағалейкум, армысыздар, құрметті көрермендер! Міне, бізде бүгін сәуір айының 12-сі, ауа райы керемет. Біз, бұйырса, осы айдың аяғына дейін балықтарымызды уылдырық шашатын жағдайға дайындап жатырмыз. Ол үшін жасанды ұя дайындайтын боламыз. Жасанды ұя қалай жасау керек, сазандарға жасанды ұя қандай көлемде, қандай шөптермен жасалады, оны қандай тереңдікке орналастыру керек, ол жайлы сіздерге арнайы ролик, бейнеролик түрінде дайындайтын боламыз. Жалпы, балық өсіру — бұл өте ерекше қызық жұмыс. Бұл жұмысты бір ерекше құмарлықпен, қызығушылықпен жасау керек деп ойлаймын өзім. Сіздерге ол жайлы қызықты мәліметтер біз дайындап жатырмыз. Біздің арнамызға тіркеліңіздер, бізді қолдаңыздар.